Жеке кәсіпкер Серік Ибадуллаев Сайрам ауданы Әсіларық ауылының тумасы. Еліміздегі төтенше жағдайға байланысты әлеуметтік аз қамтылған ауылдастарына көмек қолын созып жүр. Мұнысын перзенттік парызым деп білет. Өзім кәсіпкерлігімнен бір қаражатты қарастырып, 30 әлеуметтік отбасы төмен отбасына азық-түліктік пакет таратып, және 200 бетперде маска, медициналық маска тарату өзім бұрыннан бері ойланып, туып өскен жеріме бір демеушілік жасап көрсетсем бе деген ойын арқасында жасап отырмын. Демеуші есебінен таратылған азық-түлік пакетінде ұн, макарон, пісте май, қант, гигиеналық заттар жинақталған. Былайша айтқанда күнделікті тұтынуға ең қажетті тауарлар. Бастамаға мұрындық болып отырған еліміздегі бас партияның «Біз біргеміз» акциясы. Ауданымыз бойынша мынау атаулы әлеуметтік көмек алатын 10 мыңға жуық отбасы бар. Бүгінгі күнге қазір біз ең бірінші кезекте өздеріңіз білесіздер, мынау аймақтық қамқорлық бағдарламасы жүзеге асып жатыр. Сайрам ауданында осы бағдарламада 120 отбасы енгізілген. Қазіргі таңда сол 120 отбасыға таратылды, аяқталды. Одан бөлек енді мына қазіргі таңда да қиын жағдайға тап болған отбасылар бар. Соларды қамтып жатырмыз. Азық-түлік пакеті үлестірілген отбасылардың барлығы әкімдікте есепте тұрғандар. Алдымен ол жанұялардың барлық кірісі анықталады. Содан кейін ғана аса мұқтаждары демеушілер тарапынан қолдауға қол жеткізіп отыр. Өзім бірінші мүгедек тобымын. Қуаныштымын осындай көмек жәрдем беріп отқандарыңызға. Көп-көп рахмет. Ақжағалылар осындай қиын қыстау кезеңде көпшілікке көмек қолын созамын деген азаматтардың аз еместігін айтады. Тиісінше жағдай төмен жанұялар мен төтенше жағдайға байланысты жұмысынан айырылғандарды үкімет қараусыз қалдырмайды дейді.